Ақсай елді мекенде жаңа дәрігерлік амбулатория ашылды. Енді Шалғайдағы ағайын қала орталығына бармай-ақ ем-дом қабылдай алады. Толығырақ келесі бейне материалда. Тәуелсіздік күні қарсаңында берілген жаңа дәрігерлік амбулатория 100 нақты қадам мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған. Медициналық мекеменің ашылу салтанатына облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы қатысып, мамандардың жұмысына табыс тіледі. В канун замечательного праздника. Тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында біз бүгін жылдың аяқталуына жақындап келеміз. Бұл жыл ауыр басталды. Пандемия болды өздеріңіз білетіндей. Бір жыл бойы індетпен күресіп келеміз. Осы орайда облыста бірқатар нысандар салынып, бүгінгі күні пайдалануға берілді. Олардың бірі бүгінде Ақсай ауылында іске қосылуда. Халық игілігі үшін салынған нысан барлық санитарлық ережелермен талаптарға сай. Медициналық мекеменің 29 кабинеті қажетті заманауи құрылғылармен жабдықталған. Компьютерлік техника интернетпен қамтылған. Жаңа амбулаторияда медициналық көмекті 3000-ға жуық ауыл тұрғын алады. Сондай-ақ бір ауысымда 50 емделушіні қабылдауға мүмкіндік туып отыр. Бүгінгі күні Ақсай дәрігерлік амбулатория ашылуы болып жатыр. Бұл ғимарат, жаңа ғимарат, бір қабатты, ішінде бүкіл қазіргі заманға керек құрал жабдықтармен түгелдей жабдықталған, керекті күндізгі ауруханасы бар. Егер де бұрын науқастардың бәрі Ақжар селосына барып, сол жақтан ем алуға мәжбүр болды, бүгінгі күні бәріне осы Ақсай тұрғындарына өзіне керекті көмекті, медициналық көмекті сапалы алуға бүкіл жағдай жасалған. Бүгін мына Ақсай елді мекенде үлкен қуаныш болып жатыр. Неге десе, мынау халықтың қалауы менен, біздің де сұранысымыз менен көп жылдан бері ойлап жүрген армандап деген болады. Елді мекенде үлкен Ақсай дәрігерлік амбулатория ашылып жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Айта кетейік, жаңа нысанда 3 жалпы дәрігерлік практика кабинеті, күндізгі стационар, егу және емшара, стоматология, гинекология, зертхана, физиотерапия кабинеті жұмыс істейді. Нұрислам Ғұмар, Айымгүл Хайруллина, Қуаныш Құдайберген, Атырау телеарнасы.